ма жүрегім өкпеліп қаласым кешіре саласың мың құбылып мінесің өзіңе асықтым тек саған ғашықпын жүрегім сыздамасын сөйлесіп тұрсаң да мойныңды бұрсаң да әркімнен қызғанасың не деген жұмбақсың жанарманым сендегі көңілді таба алмадым бір өзің кінәлі боласың да ысыра саласың маған барын Что это такое? А, күйеу? Не істеп келгенсің қолыңа? Жаңа есік алдында қойдың басын үйттік. Құйқаның есін сағынып қаппын. Что это такое құйқа? Өй, құйқаны білмейсің бе? О, құйқа деген тамақтың төресі ғой. Зачем ты это делаешь? Зачем не? Ертең сенің әке-шешең келген кезде алдарын ас қойып, үлкен қылып қонақ күтіп алмаймыз ба? Біле білсең, біздің қазақта айтады. Қойдың басы құданың асы дейді. А, жүрші, ана қойдың басын жуып тасташ бар. Жоқ, жумайым мен. Ей, неге жүр? Ешқандай қиындық жоқ. Жуып берші, мама айтып жатыр саған жуып қойсын деп. Надоелі уже, жумайым мен, барш. Ей, жүр, мама айтып жатыр саған. Тұр, тұр, тұр. Уже надоелі, қойыңдаршы, пожалуйста. Ей, жүрші, ешқандай қиындық жоқ. Мен саған көрсетемін, жүр. Ей, жеп қоймайды сені, жүр. Ужас, что ты делаешь? Жу. Жумаймен. Жумаймес? Жусышь мы? Мама айтып кетті ғой саған. Жан, жумаймен. Обал ғой? И мне страшно. Жаным, сен қатырасың бар ғой. Өй, білесің бе, мұна қойдың басы деген тұнып тұрған церемония. Еші бұны сыйлық қонаққа береді. Мұна көзім береді, мұна құлағын кішкентай балаларға береді жесін деп. Таңдайын береді, шешен болсын, тақылдап тұрсын деп, әнші болсын деп береді. Давай, сондықтан жу. Как будто бас все решает, да? Жумайын мен. Жу дейін ме? Әй, мен жумасам, сен жумасаң, кім жуат ма? Әй, бедный қой. Не қылдыңдар, әл басты жумағансыңдар ма? Міне жуайын деп айтам. Қой орны. Қызық па дейм? Әйелің тұрғанда сен бас жуған дес? Бер келінге, келін өзі жуат. Отыр. Келін, ана бас жуып таста. Не буду я, не хочу. Будешь. Жуасың. Еще как будешь. Не буду дейді ғой. Мам, жумайын мен. Дайын ба, дайын емес па? Ал мұнан өзім жағын айырып, көзін шығып, тілін алып, шланға жасап, мынау не мынау? Е, мына жуып, топырлап отқанша жуып, тазалап қоймайсыңдар ма? Маған қарап күліп тұр ғой ыржиып. А? Жумайын мен, не страшно, не буду я. Будешь? Нет, не страшно. Бедный қой. Мына қарап отырсыңдар. Е, короче, бар ғой. Жуып дайын болғандар шақырыңдар. Естейін дегендер осы еді, а? Жолмайын мен. Ей, мен өзім жуа салам. Қош, ей. Өзім жуа салам. Енді кім жуат мұна басты, кім жуат? Ей, жуысаң жуа салшы. Кім біліп жатыр сон? Күнде жуы жүрген бас қо? Күнде емес енді, ауылда қо? Несі бар? Шу дейді ғой маған. Нет, нет, жумайын мен. Ужас просто. Ана басты көргенің кезде жумайын мен. Не надо, не надо меня уговаривать. Жарай, жарай. Ят болады ғой. Ят болады, ят болады. Жумайын мен. Саған қалай айтсам екен, ә?
Шалпы әр нәрсенің өзінің орны бар. Вот именно, әр нәрсенің өзінің орны бар. Например, сен стадионға қой бақпайсың ғой? Или же там торговый центрді сыр салмайсың ғой былай? Или маникюрге барып өлең айтасың ба не? Енді сен түсінші. Біздің қазақта өзінің менталитеті бар. Ешкімге ұқсамайтын салт дәстүріміз бар. Мысалы, сен үйіңде кімсің? Я принцесса дома. Міне? Сен үйіңде принцессасың. Саған ешкім ештеңе демейді. Ал сен мына жақта ерке емессің. Сен мына жақта келінсің. Сондықтан осы үйдің барлық қызметін сен атқаруың керек. Келіне сендерге универсальный кадр ма не? Ят бұлат, анан се, мынан се. Жоқ, жұмай, тұр жаман еще. А вот саған ұнамаса, мен үйге кетем. Кетем и все. Эх, Айнура, Айнура. Ал, шуб алып берсем, жуасың ба? Если сам ты хочешь, конечно, я не прошу. Ай-яй-яй-яй. Жумаем. Мына басты ауылда жуу проблема емес еді ғой. Нәр қалада проблема деймін де? Неге жуғызбайсыңдар? Ал жерсен қызықсың, ә? Ол енді ауыл. Бірақ біз қазір қалада тұрып отырмыз ғой. Ауылдағы жеңшелеріміз орысша білмейтін еді ғой, ә? Иә. Не хочу, не буду дегенді айтпайтын еді ғой. Жуаса алмаймын? Ей. Екі данышпан. Тыныш отырыңдаршы, сендерге не жоқ? Ей. Болды. Әбден жидыма тиіп біттіңдер бар ғой. Осы басты өзіме жуаса алсам бекен. Мама. Сүйтіңші, мама. Ойбай. Мынан жаны кіріп қалды ғой. Соны айтам. А? Келіншек жақта жуа салыңызшы деп. Неге мен жуым керек? А? Неге сіз жуыңыз керек? Жоқ, неге мен жуым керек? Келін тұрғанда мен ен емеспін ба? Иә, енесіз. Иә. Вот, келін жусын. Кел, бассик. Келін жумайды. Келін жуат. Жумайды деймін. Мама жуғызады. Жумайды көресің. Қара, мынаны тағы біреуін жазып жіберейін. Аңдатпағанда аңдатпаған. Мына бастың тұрғанына 2 сағат болды. Бұны кім жуады? Енесі ма, келіні ма? Айтамыз. Сендер не мен мазақ қылып отырсыңдар ма үшеуің? А? Жоқ. Келін жуат дедім ба? Бітті. Келін жуат. Жуғызам. Жуғыз. Бүгін жумаса, ертең жуат. Ертең жумаса, бір сүгін жуат. Әйтеуір бір осы үйде мына басты келін жуат. Түсіндіңдер ма? Иә. Әптен қанымды қарайтып біттіңдер ғой қазір. Үй бір. Аға. Жеңшем, неге сонша қорықты мына бастан? Кәдімгі бас қой. Ой-ой. Білем кәдімгі бас екенін. Ана сенің жеңгең бар ғой? Соның басын алып тастап, мына басты қойып қою керек. Сөйтіңіз шеш. Айтпақшы Алдияр, сен неге жумайсың? Әкел жуа салайын. Деп айтады деп ойлап отырсың ба? Жусын да, жеңешеміз. Жумаймын мен. Алдияр, не болды? Қайын енең келе жатыр ма? Ей, маған тығылатын жер тауып берсейш, мазақ қылмай. Бәрібір барасың. Бармаймын мен, үшеуімен атастырып қойған өтірік, дауысылса, бұра басым ау, ау, мау деп. Бармаймын мен. Барасың. Бармаймын. Барасың. Мен жоқ деш, иә? Ойбай бақыт дейім да, мен мына бүткіл көршілерге сендерді мыннан дайғып жарнамаладым. Олар дедім жаңа көшіп келген адам
көршілер дедім. Мықты адамдар дедім. Ааа. Ааа. Енді олар аристократтар дей салдым. Кім біліп жатыр? Айта салдым. Ол не тағы? Ой жаным, кім біліп жатыр енді? Айта салдым, сендерді бұлай абыроймен күшті боп жүрсін деп. Ааа, я дұрыс екен. Тағы не дедім десе? Мына бақыт дедім. Қалада сот болып жұмыс істейді екен дедім. Деп қалды бәрі. Мен сот дедің бе? Оны қой берші, ана. Қабыл. Қабылды профессор дедім. Ойбай, тым артық кеткен жоқсың ба? Жоғы, кім біліп жатыр. Жанмау, мына қалада сен атақтан лауазымың болмаса, сен ешкім сыйламайды. Сосын енді көршілерім былай жүрсін деп айта салдым. Ая, дұрыс екен онда. Ойбай, жаңалық естідің бе, айтпақшы? Қандай? Соңғы жаңалық. Жоқ, не болып жатыр? Анау Марста қазақ бар дейді. Сондай жаңалық естідім. Марста? Қай Марс? Ойбай, қай Марс деп қатырған ес. Мына планета Марс. Планета ма? Қойшен сол жақта қазақтар жоқ шығар енді. О, жанмау, мына Илон Маск деген ғалым. Бір робот жібермей ма сояққа қарай? Сол жақта су бар екен деп жаңағындай әңгім айтты. Енді су бар болса бар шығар, оның қазаққа не қатысы бар? Ойбай, қалай қатысы жоқ. Су бар жерде тіршілік бар. Тіршілік бар жерде кім бар? Адам бар. Адам бар жерде қазақ бар емес па? Сен де бір қоймайсың бар. Бопты енді бар болса бар шығар, құрсын қой берші. Ай, түні мен соны ұйықтай алмай уайымдап, жаман болып шықтым. Оны неменеге уайымдадың, саған не қатысы бар? Ойбай, ау, қалай уайымдамайсың, енді өзіміз асақ емеспіз бе? Енді бітіп шашылып енді Марсқа өтіп кеткенін айтамда, қойшы сен де бір қай-қайдан нәрсені айтасын отырсың. Нағып отырмай, әңгімен соғып, ана бюро бас қайда? Маған ана ауыр зат бар еді, көтеріп жіберсінші деп айтайын дегем. Жіберші сол баланы. Иә? Жіберемін ғой. Алдияр! Ай, Алдияр! Қызық осы кісі де бар ғой. Марсқа қазақ бар дей ма? Құдай, болса болсын, не бопты? Біздің қазақ қай жерде жүрмейді дейсің, бәр жерде жүреді. Кім біледі, Марсты да бағындырып, бәріміз сол жаққа көшіріп алып кетер. Алдияр, бар шенде, ей! Алдияр, шық, бәрі бір барасын деп айттың ғой саған. Бері ауыз. Әлі олды ол. Қайнеңнен күтіп қалан шығар. Осы үйдегі адамдарын бәрін түсіне алмай, шашым ағаратын шығар. Шашым ағарып бітті. Шпим дит. Я халаш пит. Я ж кем болдужат хана. Бригота вшачита. Инде килмиадро. Ай кой ашу васса килит не гласн кой верш. Қалай келеді, айналай. Қалай келеді. Кесінде ортамызда отсында бірге шашек. Үйренекті. Шақыр дей. Мұнауың бар қой. Сенің ағын бар қой. Содан аумай қалың қой, нағашына. Сол сияқты айел мойна мүгізі баған қой. Жоқ, сен нағашында нең бар, а? Соған оқсаған ғой, нағашын оқсаған ғой. Ай, қойшы, көгеріп өсіп өніп отыр ғой, нең бар біреудің әйелін әйтін нағашын ғой. Олай, көгеріп өліп көзбей қой, әйелінің таяқ жіп, әйелінің мойында мінгізіп алған. Мен әжем болғаны мұнда. Баста жуылы, қазанда жуылы. Ей, аузың жапшы. Сен араласпаш, Алдияр. Басында шашымды алсайым. Ой, қойша, сен ана көршапаның айтқан болмайтын едің ғой. Сол жұмсағанда барып, біз жұмсағанда отыратын едің ғой. Айтпаш. Не болды? Әке, мам, мені дұрыс түсініңіздер әрине.
Дұрыс, е, дұрыс түсіне алмаймыз, е, қайтып түсінеміз, бір әйелге шамаң жетпей жатыр. Жоқ, былай ғой, әке. Қазір еркектің бас салып әйелін сабап отыратын заман емес. Қазір заман басқа. Енді білем, мінез болу керек еркек болғаннан кейін. Бірақ қазір ошақ ортасына түсіп, шаңырағы шайқалып жатқан қаншама жанұялар бар. Соларға қарап отырып, ішім күйеді. Жоқ, сонда сен біздің істегеніміз дұрыс емес деп тұрсың ба? Жоға, мама, мен олай деген жоқ. Енді не? Енді келін болып түскені кеше ғана. Қайдағы кеше? Бір жыл болды ғой келін болып түскенде. Бір жыл болды келін болып. Со қойдың басына жүң деген көліп жатыр ма? Енді кішкене үйренсін де, бірден қойды бере салып, мә жу деген бір түрлі. Ой, не бопты? Бірден қойдың басын бере салып. Ай, мен деген беташардан кейін ақ кешке бас жуған жоқпын ба? Е, сен өзің басың жудың ғой, қойдың басын жуған жоқсың. Сен де бір қойдың басын жудың ғой. Өзің басын жудың дегенде, кім басын жусам да жудық қой. Мына көрші апада жұмсай береді мені. Қызымды жапшай. Кемесе кеме қойсын, мен шайын іш. Терпение, терпение. Әй, мейлі, өзім ақ жуа салайыншы осы басты. Жумай жүрген бас пед осы, ауылда күнде өзім жуатын ем ғой бар басты. Енді бір келінге көмектескен болсын құрсын. Мам, рахмет сізге. Негізі сіз бар ғой, өте мейірім жансыз. Әй, қойшы, қойша, өтірік жағымпаздана бермей. Жоқ, шын айтам. Жағымпаздана бермейші. Бұл соңғы рет, түсінің ба? Жақсы. Келіншегің айт, бұдан кейін өз жуатын болсын. Иә. Әуле дерсің мені, бірақ білдім маман жуатыншы. Эх, осыны уламай шуламай, баяғыда жуа салу керек еді ғой. Соны айтам. Кеше біздің үйде бас шуудың бітпейтін даудамай болды. Ой, құдай, бір бас шу. Келінге айтсам жумайым дейді. Содан ана бала мен жуам дейді Арман. Мен айтам, әй, сен қызықсың ба? Әйелің тұрғанда сен неменеге жуасың басты? Ұят емес па деймін. Одан қабыл араласты аралығы, мен айтам, әй, қош. Сонымен не керек, бәріміз бір бірімізбен спорласып жүріп, өзім жуа салып қош деп. Ойбай, сонда олар бас жумай ма? Жумайды. Жумады ғой кеше. Ойбай, ұрсып біттік. Келін деген фу, сасып кеткен деп масқарамды шығарды. Сасығанша жумай ма? Ой, сен жумаған ғой енді, қарап отыра берген ғой, бәрі бетіне қарап. Әй, мен айтам, сендер қызықсыңдар бар ғой. Негіз бар ғой, көңіліңе тимесінші. Беттеріңе айтайын. Қалалықтар бар ғой. Не бас шудан қорқасыңдар сендер? Әй, ода тұрған не бар? Мен деген ауылда бар ғой. Талай басты жудым ғой. Бір нәрсе болса болды, ойбай, бақыт, сен күшті жуасың ғой дейді, мен басты деген қырып тұрып жуам ғой жақсылап тұр. Ойбай, сонда өздер жумайды, бәрін ұстап ап сен жуа бересің ба? Ой, енді мен жуалам да, басқалар жуа. Ойбай, май-май болып жүре бере ма? Нені май-май болып жүре бере ма? Енді өздер жумай бітіп, май-май болып жалғыз ауылда сен бас жуасың ба? Мен мысалға сен қалалықтар демеймін, мен бас жуам. Мен андай күшті шампунмен бүйтіп шаш түсірмейтін бальзам қосып жуамсасың ғой, бүйтіп парқат етіп жүретін. Тоқта сен. Сен қандай басты айтып отырсың? Өзімнің шашымды. Ой, құдай ай. Мен қойдың басын айтып отырмын. Кеше қой сойғанбыз, қойдың басын сен жу, мен жу деп. Қатырасың. Сен шампунмен жуам дейді. Жоқ, ол емес. Ай, адам деген басын жуады ғой бәрі. Құрсын, мен оны айтып отқан жоқпын ғой. Семьяң мен ешкім бас жумай жалғыз сен жуатын орамалдың астына жуа береді екен. Бүкіл ауылдың бәрін бас мен жуып береді деп ойлады. Сені ойлаймын ғой. Кеші жұмды десек қай қайдан айтпай. Бәсе ойлап қоямын, қалай деп қоямын. Бүйтіп дегенге түсінбей отырмын ғой. Шампунмен жуайын деп. Әй, мен қойдың басын бұдан кейін шампунмен жуып жүрмін. Құрсық қай қайдан айтпай. Қатырасың.
Ой, ой, сонда кәдімгідей, қойдың басын жұбат деп ойладың. Ой, қойдың басын деп, құдай, адамдардың басын. Мен ойладым, ұстапап жұба береді екен деп. Сөмбейін бұлардың қолдары жоқ па деп қоям. Бәсе деймін, неғып өйтіп айтып жатыр деймін. Басын шыр қылып, жуа салса болады осыны. Енді қалада тұрады екен бізді бір қойдың басын жұмайым екен. Мамамның да ет болды. Әзер дегенде жуы да әйтеуір қойдың басын. Ай, Айнұр, ай, Айнұр. Бірақ келесіде міндетті түрде саған қойдың басын жуғызам. Айтқан, айтқан. Не істеп отыр екен? Айнұр! Айнұр! TikTok жаратын сияқты. Есің жақсы болды. Атақты болып тұрмын ғой примерно, е. Не істеп отырсың? TikTok түсіріп. TikTok? Мхм. Ол не бәле? Аға, енді TikTok деген қазір хит. Сіз қазір TikTok түсірсеңіз, екеміз TikTok түсірсек, прям хит боламыз. Қой, қайдағы TikTok? Қалай қайдағы TikTok? Прям хит боламыз. Оны TikTok-қа саламыз, ол 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион жинаса, онда біз байымыз. Есесін анамызға қарайыншы, көлік алып береміз, әкеміздің кредитін жабамыз. Тіпті Алдиярға гитара да алып береміз. Е, күшті негіз. Бірақ Айзере, сен кішкене мына TikTok-ыңды қоя тұрып, ана сабағын көңіл бөлсеш. Енді сабақты итакта оқып жүрмін ғой. Енді TikTok деген, мысалы математикада бір есептер қиын болады ба, ал TikTok одан да оңай. Тек қана қимылмен, әрекетпен. Ертең мына TikTok қалады, а білім әрқашан керек. Мынау мысалы математика, мына міне математика, ал TikTok қараңызшы, қайсысы жақсы? Математика жақсы әрине. Сен сабағыңды оқуды ұмытып кетпе. Жай ғана оқыма, жақсылап оқыш, кәдімгідей оқыш.